Сәлем, қыздар, қалайсыздар? Көптен көп қойылатын сұрақтардың бірі: Пиндуодуо сайтындағы қытай размерлерін қалай дұрыс таңдаймыз? Бұл видеода көрсететін боламын. Яғни бірінші сайтымызға кіреміз, бір киімді таңдайық. Мен осы куртканы таңдадым. Астына түскеннен кейін осындай размерлер шығады: М, Л, XL, 2XL деген сияқты. Олар түсінікті, иә. Қасындағы 80, 105, 105 те 120 деген сандар түсініксіз болуы мүмкін. Яғни бұл 80 де 105 деген джинмен есептелінеді қытай сайтында, яғни бізше килограмм. Бір джиніміз 500 граммға тең, солай есептейміз. Например, мен Л размерін алайын, 105 те 120-ны. 120-ны сосын екіге бөлесіздер. 120-ны екіге бөлгенде 60 шығады, иә. 60-қа дейінгі килограммдағы адамдарға келеді деген сөз бұл размер. 52-ден 60-қа дейінгі килограммдағы салмақтағы адамдарға келеді. Солай әрбір мына 135-ті, 150-ді солай екіге бөліп, өз размерлеріңізді шығарып